бүгінгі еліміздің жастарын жақсылық жасауға шақыру, жалпы қайырымды жасасаң қайырын көресің дейді. Бүгінгі біздің тақырымыз, қымбатты телекөрмендер, осы тұрғыда өрмек. Бүгін бізде қонақта әлеуметтік жобалардың авторы Жомартжан төс белгісінің иегері Көңілбай Шүкенов. Ассалаумағалейкем. Уағалейкумассалам. Қош келдіңіз. Сіздің есіміңізді ата-анаңыз біліп қойған сияқты, менің ойымша. Көңілбай деп, иә? Әркімнің көңілін тауып, қайырымдылықпен айналысып, әлеуметтік жобаларды дамытып жүрген бірден бір азамат ретінде жақсы танимыз. Көңілі көл дариядай дейсің ғой. Иә, көңілі бай, көл дариядай. Иә, ассалаумағалейкум алейкум қазақ елі. Негізі адамдардың бәрі өзінің атына сай келсе керек. Әжеміз қойған, атымызды көңіліміз бай болсын деп. Әлхамдулилла, көңіліміз бай. Жалпы негізі биылғы қорытындыла кетсек, өткен жылдарда Асыл Адам қоры жастардың басын біріктіре отырып, жақсы адамдардың басын біріктіре отырып, әлеуметтік жобалар, оның ішінде үй салып беру, бизнес жобаларын дайындап беру, осындай жобалармен айналысып келді. Жақсы көрсеткіштер көрсеттік. Биылғы Қазақстан халқы ассамблеясын Қазақстан бойынша 6 жобасы ең үлкен дәрежеде марапатталды. Соның бірі біздің Асыл Адам қорының бақыт отбасы жобасы. Және де президенттің жарлығымен Жомартжан деген төс белгіні алдық. Бұл да біздің командалық жұмыс. Бүкіл мен қасымдағы достарым, командамыздың бәрін жеңісі. Жалпы негізі біздің көбісі жастар, біздің қасымыздағы патриоттар. Елімізде дамуына, өркениеттің дамуына үлес қосып жүрген азаматтардың бірі десек болады. Асыл Адам қорының жұмысы бір қанша жыл болды? 2014 жылы басталған жұмыстың негізі. Биыл 5 жылдық. Биыл 5 жыл болды. Өте жақсы. Жалпы негізі көрсеткіштер жақсы. Дінге, нәсілге бөлмей, ұлтқа бөлмей, қандай азамат болса да көмектесіп, үйлерін салып беріп жұмыс жасадық. Оның ішінде жастардың строй отряд дейміз. Сондай құрып балалардың бастарын суға батқан, өртеніп кеткен үйлерді қалпына келтіріп, қайтадан салып беріп деген жұмыстарды атқарып келдік. Иә, жастар деп айтып қалдыңыз ғой, биыл елімізде жастар жылы болып жарияланды. Енді осы Асыл Адам қорының рөлі қандай осы жастардың өмірінде? Иә, жастар жылы біздің жылымыз, өйткені біздің қасымызда өзінің күш қуаты кернеп тұрған жастар көп. Осы жастардың қатарын көбейту үшін биыл біз бірінші наурыз алғыс айту күніне үлкен жобамыз бар. Ол Қазақстан халқы ассамблеясын президент әкімшілігін қолдауына ие болды. Қазір бүкіл Қазақстан төңірегінде біздің еріктілеріміз жұмыс жасап жатыр. Жалпы оның мақсаты сол бір күні алғыс айту күні таңертең сағат 10-нан бастап кешкі сағат 8-ге дейін жоспар бар, программа бекітілген. Не істейсіздер? Ол жерде қайырымдылық жәрмеңкесі өтеді. Халықтар достық үйінде, Бауыржан Момышұлы көшесінде. Одан кейін кешкі екі бөлмелі кілттің иесін, пәтердің және де лимузин автокөлігін иесін күтеміз. Бұл да балаларға, жастарға қазіргі қайырымдылық жасаймын деген мотивация деп ойлаймын. Иесін күтеміз дегенде бұл қалай жүзеге асырылады? Бұған дейін басталып кетті ма сол кезде? Бұл байқау ба, бұл не өзі? Бұған дейін байқау болғанда, бұған дейін бізде талап жақсылық жасау керек. Кез келген азамат өзінің қолынан келгенше қорда жұмыс істеген, немесе қорға қаражат ең құрғанда 1000 теңгемен келген азаматтардың арасында сертификат беріп жатырмыз. Арнайы сертификат. Ол сертификаттың бір жақ ұшы бізде қалады, аты жөні жазылған. Екіншісі өзінің қолында алғыс айту хат. Яғни сіздерге қорға келіп, кез келген жақсылықты бастау керек. 1000 теңгеден басталады, арғы шексіз. Шексіз. Немесе бір күн келіп жұмыс істеген жастар. Солардың арасынан... Қалай іріктейсіздер? Жоқ, іріктеу емес. Сол жерде кәдімгі мына... Бинго сияқты барабан айналып тұрады. Соның ішінен біреуді алып шығамыз. Соған лимузин және де екі бөлмелі пәтердің кілті. Бір адамға. Жоқ, енді бір адамға лимузин болса, екінші адамға екі бөлмелі пәтердің кілті. Иә, сондықтан басқа да тағы да сыйлықтарымыз бар. Бұған дейін де айфон, тағы да Samsung, Huawei, неше түрлі телевизор, холодильник дегендерді беріп келгенбіз ынталандыру үшін. Енді биыл жастар жылында президентіміз тағы да айтып өтті, жастарға 30% шәкіртақыға қосылады деп, оған да біз үлес қосып жатырмыз. Оларға да біз керек хаттамаларын толтырып береміз, ары қарай өздерінің нелерін алуына.
ол енді биылғы жыл жастарға үлкен көмек деп ойлаймын. Біздің кезімізде ондай болмайтын. Негізі біз енді стройотряд дегендерде жұмыс жасадық жас бала күнімізде, бірақ оған ешқандай мотивация болмайтын. Ал қазіргі уақытта адамды не қызықтырмаса, жастар келе қоймайды деп ойлаймын. Сондықтан ол асыл адам деген атаққа сай, кімнің қолында арнайы сертификат бар, солардың бәрі келешекте біздің сайтымызда тұрады. Асыл адамдардың тізімінде. Ол біздің алдағы уақыттағы әлемді жаулайтын біздің армиямыз деп. Мықты команда. Бұл әлемді жаулаудың қару-жарақ соғыспен емес, махаббатпен, мейірімділікпен жаулау керек. Қайырымдылықпен жаулау керек. Соның бір дәлелін айта кететін болсақ, осы жерден жақын жерде Семеновка ауылы суға кеткен кезде жастар барып жұмыс жасады. Сол жерде әртүрлі ұлт өкілдерінен құралған сол жердің азаматтары Новошимка, Семеновка деген ауылдардың аттарын, көше аттарын бірге қазақша аударды. Ол өйткені ол жерде біздің жастарымыздың таңертеңнен кешке дейін жұмыс жасап, ораза уақытында ауыздарында бір ауыз берік, соның бүкіл жаңағы осындай күш қуаттарын көрген жаңағы ауыл тұрғындары осы Қазақстанда тұрып жатырмыз. Сырттан келіп біреу бір нәрсе істеп беріп жатқан жоқ. Мына жастардың осындай талабына несіне риза болған ауыл тұрғындары өздері жиналып ауыл аттарын өзгертіп жатыр, көшесін бәрін өзгертті. Енді Көңілбай мырза, жастар деп айтып отырмыз, ал осы қайырымдылыққа асыл адам қорына ерзам үлкен кісілер де келіп жатады ма жалпы? Ол статистика бойынша енді сіздер көбіне жастармен жұмыс істегеннен кейін шектеу бар ма? Жоқ, тек қана жас болу керек пе? Жоқ, мен осы тұрғыда бір ақсақалды айтқым келіп отыр. Ол кісінің аяғы жоқ, ақсақалдың. Біздің әлеуметтік желілерде ол кісі туралы жазылған. Бір аяғы жоқ, ақсақал. Өзі 70-ден асып кеткен. Мына жерде асар болып жатыр дегенде екі рет сол 2 жыл қатарынан асарға келді. Биыл енді көз көрмей қалыпты ол кісіні. Хабарласып телефонмен күш қуат жігер беріп қойды. Жастар мен келмет деп ренжімендер, мен шал көзім көрмей қалды деп. Енді ол ондай кісілер мотивация береді. Иә, дұрыс айтасыз. Енді үлкен кісілеріміздің батасының өзі, мен ойлаймын, мына жастарға үлкен күш қуат беретін сөзсіз. Естеріңізде ме, біздің заманда деп қояйыншы енді, біздің заманда, иә. Бұрындары мектепте бізді кәдімгідей арнайы бір күн бөлетін бүкіл мектепке. Иә. Сол күні барлығымыз жиналып, енді жұмыс қарынан киімімізді сөмкемізге салып алып, соны киіп, ауылымыздағы егде жастағы еңбекке жарамсыз деп айтсақ болатын шығар, қарттар үйіне барып, қарттардың кәдімгі әрбірінің өзінің шарбағын, мынау ауласын тазалап, қыздар үйге кіріп кететін үйін үшін жуып тазалаймыз деп, иә. Шегелетін жерлерін шегелеп, қағатын жерлерін қағып жататынбыз. Қазіргі мектептерде, қазіргі жалпы жастарда ондай бар ма? Енді қорлардан бөлек. Енді ол жағынан жастардың жұмыс жасап жатқанын өзіміз көзіміз көріп жүр. Өйткені біз сол жаңа қайырымдылықтың арасында жүргеннен кейін ол туралы көп білеміз. Ондай жастар бар, оған Алла разы болсын дейміз. Көбісі жастар қазір мынандай үн-түнсіз жасап жатқан жастар да бар, келіп бір күн жұмыс істеп кететін. Осы орайда тағы да айта кететін болсақ, жастар бар. Ол ондай жастар жоқ деп айту мүмкін емес. Және де сондай жастар бар Қазақстанда, бәрі құрып кетеді деп мен ойламаймын. Алдағы уақытта бәрі жақсы болатынына сендім. Өйткені қазіргі көбісі жастардың бәрі патриоттық сезімдер оянған. Және де біз мотивация беріп, тағы да оны қалып қойғандардың бәрін оятып, қатарға қосып жатырмыз. Қазіргі уақытта бізде сайтта 3700 адамдай тіркеліпті. Келешекте осы 3700 деген ол енді әжептәуір. Команда ма, болмаса бүкіл өңірлерді де қамтисыз? Бүкіл өңірлерді, бізде қазір Қарағанды қаласында жұмыс жасап жатыр, Атырауда жұмыс жасап жатыр. Енді Қазақстан өлкелерінде бәрінде дамып жатыр деген айтсақ болады. Енді әлеуметтік жоба болғаннан кейін бұны қазір флешмоб сияқты бәрі алып кетіп, жастар өздерінде дамып жатыр десек болады. Жақсы, өте орынды. Істеріңізге береке берсін. Әмин. Қайырымдылық жасап, расымен де керемет үлкен істі қолға алып жатырсыздар. Барлығы сәтімен болсын деген бізден тілек. Қымбатты көрермендер, қайырымдылық жасаңыздар. Жаңа Көңілбай мырза өзі айтып өтті, бірінші Наурыз күні алғыс айту күнінде үлкен қайырымдылық шарасы өтеді. Мүмкіндік бар, уақыт бар ғой. Екі бөлмелі пәтердің кілтін және лимузин машинасын ұтып алуға мүмкіндік бар.
Ақпан айы жетелік, әлде бір ай уақыт бар, қымбатты телекөрмендер. Күні бүгін ертең барып, сіздерде қайырымдылық жасап, өздеріңізге тиесілі сертификаттарыңызды алсаңыздар, әбден мүмкін. Бұл керемет сыйлыққа ие болуға әбден мүмкін. Сол үшін шақырамыз баршаңызды жақсы жасауға. Бүгін бізде қонақта Жомартжан төсбелгісінің иегері, әлеуметтік жобалардың авторы Көңілбай Шүкенов. Біз кезекті келесі бейне үзіп кебереміз. Астанада